Балалардың ойынна көңілі толмаған аға буын өкілдері VIP орындарға жайғасқан клуб башылығынан бірқатар сауалдардың жауабын талап етті. Оның үстіне Намы стадионда VIP трибуна мен қарапайым жанкүйерлер арасын бір қадам ғана алыстатады. Соны пайдаланған жерлестеріміз жанай қайын жеткізуге тырысты. Оның үстіне ордабасылықтар жасыл алаңда қайратты жеңе алмай әлекке салынды. Шымкенттіктер алматылықтармен осымен 4-ші рет кездесіп, оның үшеуінде сәтсіз ойын көрсетті. Ел көбігі үшін таласта оңтүстік қақпасына қайраттың аяқ допшылары 3 гол соққан болатын. Ал бұл ел чемпионаты. Дегенмен алғашқы 10 минуттың ішінде Шымкенттің қақпасына алғашқы доп соғылды. Гафур Сүйімбаевтың соңынан оның командаласы есепті еселей түсті. Командасының жеңілгеніне ренжіген шымкенттік жанкүйерлер алматылық қонақтармен күш сынасуға көшті. Осы тұста бұл стадионда жанкүйерлердің әрекетіне төтеп беру оңай еместігін тәртіп сақшылары да түсінді. Ыңғайсыз орналасқан секторлар арасынан жүріп болмайсың. Оның үстіне трибунадан орын таппаған жанкүйерлер жерге жайғасып алған. 3000 адамға арналған трибуна тарлық етті. 90 минут бойына аяғынан тік тұрып футбол тамашалауға мәжбүр болғандар да аз болмады. Шалғайдан келіп отырмын мен мысалы. Ал Қажымқан стадионына келсек, қайықта облыстан пәленбай бюджетке ақша аударылып отыр. Неге істелінбейді? Бізді Қазақстан Республикасы бойынша 4-ші қала деп атыр. Қазір 3-ші қалаға батыр. Жатпай 3-ші қалаға. Қайқа неге бір стадион сыя алмай ма не? Міне қазір қаншама біздің жанкүйерлеріміз келемей қалды. Мен 1,5 теңгемен келдім қазір. Мысалы да бізде бар, біз келеміз командамыз үшін. Ал енді жоқтар қалай келеді? Қариялар бар, бірақ қызығатын жастар бар, бұлар келемей отыр. Ордабасылықтардың есепті өзгертуге мүмкіндігі болды. Алайда 11 метрлік айып соққыдан Александр Симчевич қақпаны бағындыра алмады. Есеп 0-2. Қайрат бұл жолы да ордабасыдан басым болды.